Қазақстан Республикасы қорғаныс министрлігінің әскери патриоттық орталығында ерлікке жетелеген жол кітабының тұсаукесері өтті. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі басшылығының бастамасымен дайындалған басылым 8 жыл бойы тәжік-ауған шекарасында ТМД-ның оңтүстік шебін қорғау бойынша өз әскери борышын атқарған Қазақстанның жиынтық атқыштар батальонының әскери қызметшілеріне арналған. Бұл кітапты ардагерлер қақтығыс нүктелерінде жинақтаған тәжірибелермен бөлісіп, қызмет ауыртпалықтары, содырлармен, шайқастармен, жауынгершілік, бауырластық туралы әңгімелейді. Басылым көпшілік оқырман үшін арналған 1993 жылғы маусым мен 2021 жылғы ақпан аралығында ТМД-ның оңтүстік шебін қорғауға Қазақстаннан 10 мыңнан артық жауынгер қатысты. Олар Қазақстанның алғашқы бітімгершілері болды. Кітап тұсаукесерін өткізу күні кездейсоқ таңдалған жоқ. Қазақстан тарихында қалған осы бір күні 1995 жылғы 7 сәуірде қазақстандық жауынгерлер тәжік-ауған шекарасында қайтпас қайсарлық, батылдық пен ерлік танытты. Қазақстандық бітімгерлер содырлармен тең емес шайқасқа түсті. Онда ішкі істер министрлігі ішкі әскерлерінің 7 ротасынан 17 әскери қызметші қаза тапты. 33 түрлі жарақат алған 7 сәуір Қазақстан Республикасы ұлттық ұланда еске алу және ерлік күні болып саналады. Салтанатты іс-шара тәжік-ауған шекарасындағы ұрыста қаза тапқан 17 жауынгерге арнаған ескерткіш гүл шоқтарын қоюдан басталды. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әскери тарихи мұражайында көрме ұйымдастырылып, оған тәжік-ауған шекарасында ұрыс қимылдарында қатысқан әскери қызметшілердің жеке заттары мен мұрағат құжаттары қойылды. Іс-шара шекара қызмет ансамблінің Қазақстан Республикасы қарулы күштері ұлттық әскери патриоттық орталығының орталық ансамблі мен орталық әскери оркестрінің әртістері қатысқан концертпен аяқталды.